бүгін алғаш рет бірлік күніне орай он республикалық телеарнаның тікелей эфирінде біз біргеміз жалпылттық телемарафоны өтіп жатыр эфир он жеті басталған болатын 22.00-ге дейін жалғасады шараның онлайн трансляциясы телеарналардың ресми сайттарында Facebook және YouTube платформасында жүргізіледі 5 сағаттық тікелей эфирде тасқыннан зардап шеккен тұрғындардың жан тебірентер оқиғалары табиғи апат аймақтарынан репортаждар беріледі ші жағдай кезінде батылдық танытып өмірімен денсаулығын қауіп қатерге қызмет пен азаматтық борышын абыроймен атқарған жандар эфир қонағы болады сондай ақ ресми орган өкілдері өңірлердегі апат салдарын жою және қалпына келтірумен азаматтарды тұрғын үймен қамтамасыз ету құрылымды қалпына келтіру материалдық шығындарды өтеу жөніндегі мемлекет қабылдап жатқан шаралар туралы есеп береді біз біргеміз еліміздің 8 өңірінен тікелей